ноутбукпен немесе компьютермен жұмыс бастау үшін алдымен оны қуат көзіне жалғаймыз. Егер үй жағдайында интернет болмаған кезде, интернетке қосылу үшін Wi-Fi роутерлерді пайдалануға болады. Алдымен роутерге SIM картаны салыңыз. Роутерлерді ноутбукке немесе компьютерге USB арқылы немесе Wi-Fi арқылы қосуға болады. Роутерді қосып, қуаттың барына көз жеткізіңіз. Қуаты таусылған болса, оны тоқ көзіне қуаттаңыз. USB арқылы жалғанған болсаңыз, ноутбукке немесе компьютер интернетке бірден қосылады. Ал роутерді Wi-Fi мүмкіндігін пайдаланғыңыз келсе, оның құпия сөзін роутердің артқы бөлігінен көруге болады. Ескерте кететін жайт. Роутер интернетін тек қана оқу процесіне пайдаланыңыз. Роутер интернеті бір айға есептелген. Оқу процесінен тыс роутер интернетін басқа әлеуметтік желілерге, мысалға Instagram, YouTube, WhatsApp, кино сайттарға пайдалансаңыз, интернет тарифі таусылып, интернетке қоса алмайсыз. Сондықтан роутер интернетін үнемдеңіз. Онлайн мектеп платформасына қосылу үшін компьютердегі кез келген интернет браузерін пайдалануға болады. Оқушы онлайн мектепке қалай кіреді? Ол үшін Bilmnet.kz платформасына өтіп, жоғарғы бөлімдегі онлайн мектеп батырмасын басу қажет. Немесе onlinemектеп.org сайтына кіріп, өзінің логині мен құпия сөзін теру қажет.